10 жылға жуық Ерхан Төлегенов Көкшетау қалалық полиция басқармасында аға инспектор қызметінде. Тәртіп сақшысының өмірі мен жұмысы жауапкершілігі мол, әрдайым тәуекелге бел буыды талап етеді. Осы жылдар ішінде Ерхан бірнеше мәрте кәсібилігін көрсете білді. Ерхан Төлегенов осыдан 10 жыл бұрын тәртіп сақшысы қызметін таңдап Көкшетау қалалық полиция басқармасына келді. Қазір патрульдік полиция батальоны қызметінің аға инспекторы. Ол өзін осы жылдар аралығында тек тәжірибелі қызметтер ғана емес, сонымен қатар қызметінде жанқиярлық пен адалдықтың нағыз символына айналды. Маған осы батальон патруль полициясында жұмыс істеген ұнайды. Осы жұмыста мен жұмыс атқару барысым 9 жылға таяп қалды осы уақытта жұмыс істеп отқаныма. Мен осы жұмыста 2016 жылдан бері жұмыс атқарам. Жұмыс атқару барысында неше түрлі қызықтар болады, және де қиындықтар болады. 12 сағат ішінде әртүрлі телефон хабарламалар түседі, адам жоғалады, ұрлықтар болады, жанұялық ұрыс керістер болады. Соның барлығына біз көз жұмбай барлығын оңды солды атқаруға тырысамыз. Бұл жұмыста жұмыс атқару әр азаматтың өзінің еліне деген борышы деп есептеймін мен. Кейіпкер өзге жұрт демалыс күндері тынығып жатқанда олардың жұмысы тым қауырт болып кететінін айтады. Жазатайым оқиғалардың құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында полицейлер күшейтілген жұмыс режиміне көшеді. Осыдан 2 жыл бұрын іске қосылған қорғау бағдарламасы тәртіп сақшылары үшін таптырмас көмек. Өйткені дәл осы бағдарламаның көмегі арқылы жол қозғалысын бұзушыларды оңай анықтауға мүмкіндік зор. Здесь написано датчик направления Красноярск. Вот эта машина в сторону Красноярска едет. Примерно это. Вот так ходит. И мимо нас проезжает, когда мы остановим, проверяем данные. Если еще направо, вот мы данные собираем дальше материал. Ерхан Төлегенов жұмысына құпты қызметкер ретінде көзге түсіп жүр. Бұл менің жай ғана күнделікті жұмысым емес, бар жан тәнім мен еліме адал қызмет етсем деген өзіме зор жауапкершілік жүктеп алған қызметім, дейді кейіпкер. Ерхан 10 жылда жинаған тәжірибесі мен білімін полиция қызметіне келген жас буынға үйретуге қашанда әзір екенін жеткізді. Меруерт Оспан, Вероника Цветкова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.